14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ассаламу алейкум, қадірменді телекөрермендер. Бүгінгі бағдарламамызда біз үйдің колонналары дейді ғой, яғни діңгегін қалай құру керек ағашпен, және армо темірлерін қалай тоқу керек, сол жайлы айтамыз. Қазір соның апалқысы дейді, түсінікті тілмен айта берейін, қалыптары. Осы қалыптарын дайындап жатырмыз. Міне, бісміллә. Мынау қалып, мына үйдің мына бұрышына дайындалып жатыр. Бұрыш тұсына оны арнайы осындай шегелеп алуды мамандар жөн көрген. Және қалыпқа цемент жансып қалмау үшін астына осындай салапанды да шегелеп жатыр. Осыны құрып жатырмыз. Енді ала қаласа, мына жердегі бұрышқа осыны бекітеміз. Үстіңгі қабат оған қою біраз қиындық туғызады. Сыртында арнайы жаңа леса дейді ғой, баспалдақтар жоқ, енді басқаша бір тәсілмен мамандар бекітеді. Енді мына ішкі жағы бұрыш, мына жерге бір тақтайды қойып, соған байлайды. Мына темір жаңағы ар жағынан міне дәл осындай бұрышқа дәл осылай қалдырды. Енді мына колонаның бұрышы мына діңгектің бұрыш жақтағы діңгекті бекіту үшін бір маман ішкі жақтан темірді сыртына кәдімгі жарты ай сияқты ғып өткізіп жатыр, іш жағына бекітіп. Міне қарасаңыздар, мына жердегі сым тұр, жарты ай сияқты өткізді. Енді қалыпты үстінен тастайды, сосын мына жақтан берғай тартып бұрау салып тартып тастаймыз. Міне 1, 2, 3 және жоға жағынан біреу болады, иә, төртеу болады. Төрт жерден жақсылап бекітеді. Енді арнайы тесіп екі жағынан өткізді. Енді мына қалыпты асырып тастаймыз. Мына жақта барлығы дайын. Енді ең бір қиын маңызды дүние, кейде жағдай бола бермейді, леса деп жатады ғой, түсінікті тілмен үйдің сыртына құрады тіреулермен. Енді бұл жерде өте ыңғайсыз. Ар жағындағы көршінің үйі, ол көршінің үйінің ар жағында өзінің қоршауы бар, сонымен ешінен кестеуі қолайсыз. Сондықтан да мамандар дәл осылай бұрыштап жасап алып, бұрыштарына кесіп, жарты ай сияқты қып өткізіп темірлерді байлайтын. Одан кейін бір маман қалыпты ағаш бәрібірде жеңілде ғой, осылай үстінен тікке тастап жатыр. Мамандар бер жағынан темірмен тартып қысып ұстақ болады. Міне дәл осы тәсілді қолданып жатыр. Енді әрине қауіпті, бірақ жіппен қауіпсіздік шараларын жасап, белдеріне байлап, сонымен ана жақтан түсіріп жатыр. Енді бір маманымыз бер жағында темірмен қысып байлауға дайын тұр. Осы тәсілмен ең қиын бұрышын осылай жасап жатыр. Міне қарасаңыз, мына екі темір ар жағында қалыпты реттеп жатыр мамандар. Сәл-сәл көтеру керек бұрышқа тағап, бірақ енді бұл да қиындау. Міне осылай екі жақтап астыңғы жағын ұстап тұрмыз. Енді қазір қысып байлау керек, қалып жерге түсіп кетпеу керек. Бер жағы бұрышы сәл ғана ашық, бір 3 сантиметр ғана ашық. Енді оған осындай тақтайды қойса жеткілікті, иә? Байлау керек, иә? Байлаймын деп айтасыз. Тоқтаңыз. Ана жағын көтеру керек. Тұра тұрыңыз, ана көтеру керек тағы да. Давай тарттыңыз. Осылай бір-бір ұстатып алғаннан кейін қазір бұрау саламыз оған. Жақсылап тұрып бұрау салған кезде өзі тартып жинап алады.
қарасаңыздар, бұрау салудың өзіндік тәсілі. Арасына ағашты тығып, анан тартып, көлденеңнен тіреп, тағы бір ағашты қоя салды. Міне, ыңғайлы тәсілдің бірі. Мына діңгек, яғни мықты болу үшін үйдің қабырғалары осы діңгектер орнатылды. Енді бұл жерге кеткен арма темірдің қалыңдығы 16-лық. Және мына жердегі көлденеңнен тартылған сым 6 мм-лік. Және бұның аралары 15 см-ден. 15 см-ден қағылып, бұл байланды. Мына 16-лық, енді арасындағы мына 12-лік, 12-лік мына 16-лық. Осылай діңгектің қаңқасы құрылып шығады. Бұны құрудың негізгі себебі, қараңыздар, Алматы қаласы жалпы үй құрылысында ол өте маңызды, Алматы қаласында тіптен маңызды. Себебі көп жер сілкінетін аймақтардың бірі осы Алматы өңірі. Мынау газоблок, яғни автоклавты газоблок аппақ құрастырылмалы, жаңағы өзінің кілттері бар. Байқасаңыздар, мына жерде көрініп тұр. Осымен құрастырылды. Енді бұның бір кемшілігі, бұл жұмсақ, жеңіл. Одан кейін бір сынса, бұл бастан аяқ бірақ бөлініп қалады. Сондықтан да бұл мықты болу үшін арнайы осындай діңгектерді көптеп қою керек, және ол өте мықты, сапалы болу керек. Соның арасында болса, жылуды жақсы сақтағанымен мықтылығы жағынан кішкене қызыл кірпішке, күйген кірпіштерге қарағанда әлсіз. Сондықтан да осындай діңгектерді құйылып жатыр. Мысалы, мына қабырға 8.5 ұзындығы қабырғаның. Бұрышында, екінші бұрышында және ортасында осындай діңгекті қойдық. Мысалы, мына үй 15-те 8.5. Жан жағына 11 және мына ортасында тағы 3 колоннамыз бар, яғни діңгегіміз. Сонымен осы үйдің қаңқасы құрастырылып тұр. Енді мамандар мына діңгекті міне қалыппен, іш жағымен осылай ұстатты. 4 жерден сыммен ұстатады. Міндетті түрде арасынан мындай салафан салу керек. Мына қалып ертең күні шығарған кезде оңай шығу үшін осындай қалыңдықтағы, осындай тәсілдегі амалдарды жасау үстінде. Бұның бір артықшылығы, қараңыздар, егер бірінші кірпішін қалап алсаңыз, қабырғаңыз деңгейімен тік қаланады. Және одан кейін барып, бұл армау темірлер ар жағындағы іргетастан көтеріліп келе жатыр ғой. Одан кейін осыны құрастырып алып, темірін құрастырып алып, одан кейін кірпіш қаланады. Одан кейін барып, осы армау темірдің екі жағына тақтай шегеленіп, үстінен төмен қарай жаңа цементті құйып, мына діңгектерді бекітеді. Енді бұның бір артықшылығы, қабырғаларды деңгеймен құрылғаннан кейін мына діңгектерде түзу шығады. Және қалыптың құрылуы да оңай, екі жағына қалыпты тақап, төрт жерден темірмен тарта саламыз. Енді қараңыздар, мына жерде әрбір екі кірпіш сайын, қараңыздар, міне 6 мм-лік жаңағы байланыстырушы, кірпіштерді байланыстырушы темірлер қойылған, әрбір екі кірпіш сайын. Бұл енді үйдің төзімділігі үшін, кірпіштердің жарылып кетпеуі үшін, жер сілкінісіне төзімді болу үшін жасалған дүние. Міне, қадірменді телекөрермендер, бүгінгі бағдарламамызда үйдің колонналарын, яғни діңгектердің қалай құю керек, қандай тәсілдер қолданылады, жалпы сол жайлы кішкене аз да болса мәлімет беруге тырыстық. Бүгінге осы, келесі бағдарламада жүздескенше аман сау болыңыздар.